Ботай мәдениеті. Адамзат баласының металдан жасаған құралдарды игере бастауы мыстас ғасыры, яғни энеолит деп атайды. Бұл кезең шамамен алғанда біздің заманымыздан бұрынғы 3000-1800 жылдар аралығын қамтиды. Мыстас дәуірінде мыстан жасалған құралдар ең алғаш болып өндіріске енгізілді. Энеолит сөзі мыстас ғасыры дегенді білдіреді. Мыс тасты қолданыстан мүлдем шығарып тастаған жоқ. Тас сол кезде де ең маңызды құрал ретінде пайдаланылды. Қазақстаннан энеолит кезеңіне жататын тұрақтар көптеп табылған. Соның бірі Ботай тұрағы. Ботай тұрағы солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданының Никольское ауылынан оңтүстік шығысқа қарай 1,5 километр жердегі Ботай қонысынан табылды. Энеолит дәуірінде солтүстік Қазақстанды мекендеген тайпалар мәдениеті Ботай мәдениеті деп аталады. Бұл атау сол маңдағы Ботай қоныстарына байланысты қойылған. Ботай ескерткіштеріне 1981-83 жылдар аралығында профессор Виктор Зайберттің жетекшілігімен қазба жұмыстары жүргізілді. Ауданы 15 гектар жерді алып жатқан қоныстан 158 үйдің орны қазылып аршылған. Өзен жағасында ежелгі адамдар тас, ағаш, аңдардың сүйегі мен терісінен өңдеп киім тіккен, қыш ыдыстар дайындаған. Тастан жасалған жебе, садақ, қанжар, пышақ, найза ұштарының көптеп табылуы ботайлықтардың аңшылықпен айналысқандығын көрсетеді. Жылқының сүйегінен ағашты өңдейтін қашау, құс сүйегінен киім тігуге арналған инелер, тескіштер, тұмар мен әшекей бұйымдарының кездесуіне қарағанда ботайлықтарда қолөнер де жақсы дамыған. Ғалымдарды табылған жылқы сүйектерінің көптігі таң қалдырды. Жұмысқа жануарлардың сүйегін зерттейтін остеолог ғалымдар шақырылды. 70 мыңдай жылқы сүйектері зерттелді. Нәтижесінде Ботай жылқылары бұрыннан белгілі жылқылар түріне жатпайтыны анықталды. Ғалымдар бір ауыздан Ботай жылқылары қолға үйретілген деген пікірді ұстанды. Жылқылар үй шаруасында, аң аулауда қолданылған. Күні бүгінге дейін жылқылар қолға кеш үйретілген деген пікірлер айтылып келген еді. Ботай жылқысын зерттеп білуге солтүстік Қазақстан облысына Новосібір, Мәскеу, Англия, Германиядан ғалымдар келді. Ғалымдар Ботай қонысы Еуразия даласындағы мал шаруашылығы орталығы болған деген пікірге келді. Ботай мәдениетінің артефактілері. Артефактілер дегеніміз қолдан жасалған көне заттар. Ботайдан 158 тұрғын үйдің қалдықтары қазылып табылды. Баспаналардың ауданы 20-120 шаршы метр аралығында 3 бұрыш немесе 4 бұрыш түрінде салынған. Төбесі күмбезделген бөренелермен және шыммен жабылып, ортасынан түтін шығатын саңылау қалдырған. Үйдің ортасында ошақ бар. Үй қабырғаларында азық-түлік сақтайтын ұра шұңқыр қазылған. Ботай мәдениетіндегі баспаналардың өзіндік архитектуралық ерекшелігі көрініп тұр. Табылған баспаналар мен басқа да археологиялық олжалар энеолит адамдарының қалай өмір сүргендігі жөнінде құнды ақпарат береді.